Қазақстан үкіметі осын шама табансыз болар меді. Біздің билік Байқоңырдан ұша беріп, Жезғазғанға жақын жерге құлаған Союз зымыран тасығышының апаты үшін Ресейден бір тиында өтемақы талап етпейтін бопты. Қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бейбіт Атамқұлов елді елеңдеткен оқыс жайтқа бүгін осындай нүкте қойды. Министрдің айтуынша, зымыран тасығыш 47 шақырым биіктікте жарылғандықтан зардап болмаған. Зерттеулер нәтижесінде бәрі нормаға сәйкес деген шешімге келді. 22 тоннасы жерге түскен керосинді оттекті отынның ешқандай зияны жоқ дейді Атамқұлов мырза.